Ассаламуалейкум барлықтарыңызға. Бүгін Франц Кафканың «Процесс» романын талқылаймыз. Сол жөнінде болады әңгіме. Бұл романды талқылау оңай болмайтын шығар, өйткені Франц Кафканың өзі бұл шығармасының жарияға шығуын қаламаған. Көз тірісінде Макс Брод досына өсиет еткен барлығын өртеп жіберуге. Бірақ Макс Брод Франц Кафка қайтыс болғаннан кейін бүкіл шығармашылығын жинақтап басып шығарған. Соның ішінде «Процесс» романында бар. «Процесс» романын ол шашылып жатқан, сызылған мәтіндерден, жүйесіз басы бір жақта, аяғы бір жақта жүрген болу керек. Сол романдарды жинақтап өзі оқып, сол қалпынша берген екен бізге. Өйткені кітапта сызылып тұрып көрсеткен Франц Кафканың өзі сызып тастаған екен кейбір мәтіндерді романдағы. Сол сызылған жерлерді сызған бойында кітапта көрсетеді. Жалпы Франц Кафканың екінші романын оқып жатырмын. Бірінші «Превращение», яғни құбылу, ол тез оқылған еді. Бірден мен 3-4 күнде оқып бітірген едім, ал бұл «Процессті» мен өте ұзақ оқыдым. Ұзақ болғанда шамамен 20 күнде оқыдым деймін. Зорға бітірдім десем де болады. Жүйкем құрып кетті, аяғына жете алмай. Оған бірнеше себептер бар. Өзінің қазір тыңдасаңыздар, өздеріңізде жобалайсыздар неге олай болғанын. Ал кеттік, роман жөнінде айтайық. Романда Йозеф К. есімді жігіт ұйқысынан тұрады азанда. Ұйқысынан тұрса, завтрак таңғы ас кешігеді. Анна есімді тамағын дайындап беретін әйел кісі бар екен өзінің квартирасында. Сол әйел кісі кешігеді. Сөйтсе, бұл Йозеф К.ны бір қылмыстық іс үшін айыптайды. Бұл Йозеф К. тұтқындалған екен. Не үшін тұтқындалды? Бірінші сұрақ. Осы сұрақпен басталады, осы сұрақпен аяқталады роман. Не үшін тұтқындалды бұл Йозеф К? Бір-екі жігіт келіп айтады, сіз тұтқындалдыңыз, осындай қазір процесс жүріп жатыр деген сияқты. Қойылатын бір-екі шектеулерін айтады. Бірақ Йозеф К емін-еркін жұмысына барып жүреді. Бұл банк қызметкері, бұған тиым салынбайды жұмысына барып жүруіне, барып келуіне. Жұмысына барып келіп жүреді. Жұмысында кейбір қызметкерлер қылмыстық іс, бір процесс жүріп атқанын біледі екен. Бұл туралы, бұл жайында кішкене ақпараттары бар. Және көкесі бұл мәселені естіп, бір туыс көкесі болу керек. Бұл Йозеф К.ға келіп айтады, сен процесс жүріп жатыр екен, сот процесі, сен бұлай жүре берме, бейберекет барып адвокатқа барайық деп адвокатқа ертіп барады. Өзінің танитын адвокат екен, бұрыннан соған айтып, мәселені айтып, өтініш айтып, бұл адвокат жалдайды. Адвокат та бір керемет көмектесе алмайды. Сот шақырады бұны белгілі бір үлкен бір мекемеге. Адам көп барса, жалпы ол жерде де бұның не үшін тұтқындалғанын нақты айтпайды. Әр жерден бір түртіп, әр жерден бір шалып, бірақ кінәлі екендігін айтады. Сен кінәлісің дейді. Бірақ жүйкеңді тоздыратыны не үшін кінәлі бұл? Неге кінәлап жатсыңдар бұны? Айтпайды да, ешкім білмейді. Бұл кітапта көптеген персонаждар бар ішінде. Сол персонаждардың бір-екеуі өзі бір ғашық болып жүрген бір қыз бар ішінде. Аты есімнен шығып тұр. Сосын адвокатқа қызмет істеп жүрген бір жеңіл жүрісті бір әйел бар. Ол да бір көмектескісі келеді бұған, Йозефке, бірақ көмектесе алмайды ешкім. Көмектескісі келгендей болады, көмектесе алмайды. Әлде көмектесу ниеті жоқ. Осы кітаптағы персонаждардың барлығы осы бір жаңағы соттың айналасында жүрген адамдар, немесе олардан аса алмайтын адамдар. Олардың құзыретін аса алмайтын адамдар. Солай келтіріледі кітапта. Барлығы
бір-бірін танитын болып келеді ше, барлығы емес, енді бірнеше адам бір-бірін танитын болып келеді, біріне бірі жұмсайды, сен анаған бар, сол саған көмектесуі мүмкін дейді. Бұл Титорелли деген бір суретшіге де барады, жағдайын айтып, ол да бір ақыл кеңестерін айтады. Именно соттың адамдарын, судьяларын суреттерін салады екен бұл суретші, бірнеше мағлұмат біледі екен, бірақ бұл да бір қатырып көмектесе алмайды. Не үшін екен бұл да айта алмайды. Процесс осылай жүреді. Сондықтан жүйкең құри бастайды. Сенің де білгің келіп келеді, ана оқып отыр, бәй не үшін кінәлап жатсыңдар бұны, біз де білейік дегендей оқырман ретінде күйіне бастайсың солай. Сосын ішіндегі кездескен Йозефке қыз келіншектер жеңіл жүрістілеу, бір жеңіл мінезділеу, бір сондай әйелдер бәрі. Екі әйел ма бар ішінде, ол екеуі де сондай. Ол жағын мен түсінбедім, олар неге ондай болып жүр. Оны нақты кітапта айтады, бір ғана Йозефпен емес, жаңағы адвокаттың қызметшісі сол адвокатпен де, және тағы да бір жігітпен, қылмыстық іс қозғалып жатқан бір жігітпен де жатып жүргендігі баяндалады ана әйелдің. Ол әйелде бұған бір көмектескісі келгендей бір сыңай танытады, бірақ қатырмайды ештемені. Сонымен не керек, Йозефтің басы құртады. Не істесем екен, не өп кетті мынау деп. Өзінің кінәлі еместігін біледі, бірақ үстінен іс қозғалып жатқаннан кейін тыныш жүре алмайды да бұл. Бір манипуляция сияқты болады да бұл. Кейбір адамдар бар да, мысалы сен өзің кінәлі емессің, бірақ сені кінәлі етіп кетіп қала салатын адамдар болады. Бүкіл кінәні саған жауып айтады да кетіп қалады, бірақ кінәлі емессің сен. Сосын сенімен сөйлеспей қояды, саған ренжіп ше. Сосын сен түсінбейсің кінәңнің қайда екенін, кінәм не менің деп. Бірақ сенің негізі кінәң жоқ. Сондай бір жағдайлар болады өмірде, сені кінәлі қалып ренжіп кетіп қалатын. Ол да бір манипуляция, бұл да бір кішігірім соған ұқсайтын бір сот процесі енді. Мен ютубтан осы процесс романына байланысты бірнеше талқылауларды көріп шықтым. Әркім әр нәрсе айтады, ChatGPT-мен де сөйлестім, білейінші деп, жалпы мән мағынасын. Сол кезде біршама мағыналар ашыла бастады, толыққанды емес енді, бірақ соңғы жағын айтсам ба айтпасам ба деп ойланып тұрмын мен. Соңында үміт үзіледі, күресті тоқтатады десек те болады. Процесс басталғалы 1 жыл өткеннен кейін, 1 жылдан аса бастағаннан кейін екі жігіт келіп, бұны квартирада жатқан кезінде үйінен алып кетіп, айдалаға апарып, қинап, кісендеп өлтіреді ғой, не керек, жүрегіне пышақ сұғады. Жүрегіне пышақ сұғып 2 рет бұрап, солай как собака деп сондай сөзбен аяқталады өзі роман. Ит секілді өлтіре салды дегендей өте ауыр аяқталады. Жалпы бюрократияны жақсы суреттеген деп ойлаймын. Заң бар сияқты, заң бар сияқты, бірақ заң жұмыс істемейді саған. Әділдік бар сияқты, әділдік жетпейді, бірақ саған. Соны көрсетеді романда. Және кітаптың соңына қарай шіркеу қызметкерімен жолығады бұл. Сол шіркеу қызметкері біршама бір мысал, бір әңгіме айтып береді бұған. Сол әңгімеден біраз түйін ұғуға болатындай. Әңгімені айтсам бекен, сіздерге айтпай қойсам бекен, 9 минут сөйлеп тастаппын. Ол әңгімеде қысқа нұсқа айтуға тырысып көрейін сіздерге. Бұл бір қақпаның алдына барады, соттың қақпасы, ары қарай кіруге тырысады. Жаңағы әңгіме ғой енді, бұл мысал соттың деп шіркеудің қызметшісі Йозефке айтып жатқан әңгіме бұл. Бір жігіт соттың қақпасына барады, ары қарай кіргісі келеді, бірақ сол жерде тұрған охранник, біздің тілмен айтқанда қақпашы, бұны кіргізбейді. Сен уақытың келген жоқ, сені кіргізе алмаймын, маған кіруге тыйым салынған дейді.
сосын өтініш айтады, ана жігіт кіргісі келеді, ішіне қарай бірақ кіргізбейді. Бірақ қатты кіргің келсе деп айтады, қатты кіргің келсе сен кіре бер, бірақ одан ары қарай менен де ауыр жаңағы строгий қызметкерлер бар деп айтады. Ары қарай сенің енуің қиын дейді да ішке қарай. Бірақ қатты мені тыңдамай кіргің келсе кіре бер, бірақ менде үлкен билік бар деп солай айтады. Сосын не керек, күтеді ана жігіт, күтеді, қартаяды ана жігіт, қартайып бітті, үміті үзіліп, сол қартайғанша отырады ана қақпаның алдында кіргісі келіп, үміті үзіліп қайтып бара жатқан кезінде жаңа қақпашы айқайлайды, негізі бұл қақпаға дейді, сенен басқа ешкім кірмеу керек еді дейді, сенің кіруің керек болған еді дейді, сен кетіп бара жатсың, болды, енді бұл қақпа жабылады, мен құлттаймын деп айтады. Бәрекелді дейсің, күйдірді да мына мысалдың өзі. Осы мысалдан көрініп тұрғандай әділдік бар сияқты, бір заң жүріп жатыр барлығы, бірақ саған адамға қызмет етпейді да, ол дұрысынан қызмет етпейді. Кафканың өзі айтады екен басқа да бір әңгімелерінде, бұл бюрократия адамды тұншықтырады деп. Дәл сондай көп елдердегі бір жағдай сияқты бұл қазіргі біздің жағдайларға да, біздің сот процестеріне де келеді бір шама. Ұзаққа созылатын бітпейтін процесс шаршатып жібереді ғой Йозефті. Содан кейін істейтіндеріңді істеңдерші дегендей болады да, ол соңында өліп ақ құтылайын мен деп құтылмай кетеді да. Негізі әрдайым адам өзінің кінәлі сезіну өте ауыр құбылыс. Ол адам өзінің кінәлі сезініп жүру, ондай сезімнен адам құтылу керек. Әйтпесе адамның өмір сүруі қиын. Және романдағы персонаждар бұған көмектескісі келген Йозефке маған ешқайсысы бір шынайы еместей көрінді. Көмектескісі келгендей бір сыңай танытады, бірақ ешбірінен мен шынайылық байқамадым. Абай атамыздың өзіңе сен, өзіңді алып шығар деген сөздері есіме түсті сол кезде. Ақылың мен еңбегің екі жақтап деген. Ешкім көмектесе алмайды да. Және кітап Йозефтің осы бюрократияға, бір сот процесіне қарсы қимыл қозғалысын, қарсыласуын, өзін ақтаумен жүгіріп жүргендігін толық баяндайды. Қиналыспен, ішкі қиналыспен, өзінің кінәсіздігін дәлелдей алмай жүрді. Кінәсіз, бірақ дәлелдей алмайды оны. Кінәлі деп айтады, бірақ не үшін кінәлі екенін де түсіндірмейді. Адамның жүйкесін құртатын жүйе бұл. Және ChatGPT былай дейді. Бұл роман процесс, сот туралы роман емес, бұл адам мен жүйе, адам мен заң, адам мен кінә арасындағы трагедия. Кафка бізге ескертеді. Егер заң адамға қызмет етпесе, онда заң қорқыныштың құралына айналады. Қалай жазады? ChatGPT кейде әдемі жазады негізі. Және былай дейді ChatGPT, Йозефка соңында қашпайды, қарсыласпайды, айқайламайды. Ол жүйені ішінен мойындайды. Соңғы сөзге жуық ой ит сияқты өлтірілді. Бұл адамдық қадірдің жойылуы дейді. Әркім әр нәрсе алатын шығар бұл романнан. Бірақ мен бір салқынқандылықты алу керек сияқты деп ойлаймын. Салқынқанды қарау жүйеге, қалай бар солай қарау, ешкімнен бір аса бір көмек күтпеу, үміттеніп қалмау, мынау маған көмектеседі ау дегендей. Бірақ соңына дейін бір жама күресті негізі Йозефка, бірақ дегеніне жете алмады. Басқа да мағыналары бар шығар, оқыған адамдар бар ма? Бар болған болса комментарийге жаза кетсеңіздер болады. Сіздер не түйдіңіздер? Бәріміз біле жүрейік, толықтырайық бір-бірімізді деген сияқты.
оқып біткенше жүйкем кәдімгідей бір сыр берді меніңше. Мойындаймын, оны рас айтамын. Алдағы уақытта тағы бір романы «Замок», соны оқитын боламын. Франц Кафка негізі ұнайды өзіме. Бүкіл шығармашылығын жинақтап алдым мен. Бүкіл романдарын, әңгімелерін, сосын хаттарын бәрін жинақтап алдым. Алдағы уақытта оқимын, ой бөлісемін бұйырса. Каналға тіркеліп алыңыздар, комментарий жазыңыздар, қолдаңыздар. Баршаңызға амандық, саулық тілеймін.